Сырласу айдары. Достар, қазақша контент қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ақыры көңілдес болып тындық. Көптен бері жанымды жегідей құрттай жеп келген мына жайтты сіздермен бөліскенді жөн деп шештім. Сонымен жағдай былай. Біз үш дос едік. Талғат, Мұрат және мен. Университетті бірге оқыдық. Студенттік жылдардың қызығын бірге бөлістік. Бірге бір қалада қалдық, үйлендік, сонда да араласып тұрдық. Солай жақсы қатынаста жүре беруіміз де мүмкін еді. Тек мына жағдай ғана мені олардан алыстатты. Сөзді төтесінен айтар болсам, Талғат Мұраттың әйелімен жүреді екен. Былайша айтқанда, Мұраттың әйелі Талғаттың көңілдесі. Мұны бірде ішіп отырып Талғаттың өзі айтты. Ортамызда Мұрат жоқ болатын. Алғашында Талғаттың айтқанына сенгім келмеген. Мас болып не айтып отырғанын өзі білмейді-ау деп ойлағанмын. Мұраттың әйелі сылаңдаған сұлу. Мұратқа тұрмысқа шыққанына 3-4 жыл болса да бала тумаған. Қысқа киіп, боянып, тәлпіштеніп жүрген біреу. Соған қызығып, армандап отырмай екен деп ойладым. Бірақ Талғат сондай мас емес еді. 3-400 грамм араққа оңайлықпен мас болмайтын. Сенбейсің бе? Рас айтамын. Кейін біреуден естіп, не болмаса аяқ асты, үстімізден түсіп жатсаң, шошып кетерсің деп алдын ала айтып жатқанын ғой. Бұған кінәлі мен емеспін. Перизаттың, яғни Мұраттың әйелінің аты. Бірде Мұрат Астанаға кеткен кезде, әлде бір жұмыспен үйіне бардым. Перизат жібермей шай қойып, тамақ жасап дастархан жайды. Астан аттап қайта барамын, досымның үйі ғой деп алаңсыз отырдым. Перизат дастарханға коньяк әкелді. Рөлдемін, ішпеймін дегенде қараған жоқ. Іштік, ол да ішті. Ішкен соң әңгіме қызды. Сөз арасында сұлусың, сымбаттысың, сұмдықсың деген сөздерді мен қалай айтып қалдым десеңші. Ол қалжыңды басқаша түсініп қалған сияқты. Рас па деп маған қаталсын. Оны мен қоймай, сен маған баяғыдан ұнайсың деп мені келіп құшақтасын. Қой, Перизат, Мұрат менің жан жолдасым, ортамызда мұндай болу мүмкін емес деп тартыншақтап, оны итеріп әлекпін. Ол болса құшақтап, сүйіп жабысып өліп барады. Мен де ішіп алғанмын, қызумын. Өзі өліп ұшып тұрған әйелдің қолын қайтар алмадым. Әйтеуір төсекке келіп құлағанымды білемін. Содан біраз уақыт Мұраттың үйіне бармай қашқақтап жүрдім. Мұрат звандап, «Ей, қайда жүрсің, көрінбей кеттің ғой, келсең шеке» деп шақырып тұрады. Мен де оған қарайтын бет жоқ. Содан Перизаттың өзі артымнан қалмады. Ақыры көңілдес болып тындық. Қазір бұлайғы уақытта дос ретінде отбасымызбен араласқанымызбен оңашада Перизат екеуміз ойнас ретінде кездесіп жүрміз. Жағдай осы деді Талғат. Не сенерімді, не сенбесімді білмей отырып қалғанмын. Сенбесең мені қара, Перизатқа жабысы жүрген мен емеспін. Мынаны бірде байқатпай телефонға тартып алғаным ғой. Ондағы видеоны көрсетті. Видеода төсекте Талғат шалқасынан жатыр. Ал Перизат болса Талғатқа өзі жабысып, сен ғана мені құмарымды толықтырасың деп жабыса кетті. Бұдан арыға шыдамадым. Ит екенсің дедім Талғатқа. Қалай сені досым деп келдім? Харам екенсің. Көрмегенім сен бол. Бұдан кейін деп жерге бір түкіріп орнымнан тұрып кеттім. Менің кінәм не? Көріп тұрсың ғой міне. Өзі жабысты деп Талғат дау айтты. Перизаттікі мекірі қатынның ісі. Бәлкім ол Мұратқа дегенде талайымен жатып үйреніп қалған шығар. Сенікі ме? Біз дос емеспіз. Жатқыс болсаң, басқа қатын құрып қалды ма? Бұл жерде жүргіз жүжекше жәлептер көп емес пе? Соларға неге бармайсың? Досыңның әйеліне барғанша. Енді сенің жүзіңді көрмеспін деп қолымды бір сілтеп кетіп қалдым. Содан бастап Талғатпен де, Мұратпен де араласуды қойдым. Талғат менің өзіне ренжігенімді түсінді.
Еге де жұмысқа да іздеп келіп кешірім сұрады. Бірақ екпедім. Мұраттың үйіне баруды да тоқтаттым. Ал бәрінен бейхабар Мұрат еш нәрсені түсінбей дал болды. Оның үйіне қалай барамын? Жүзекше әйелі түк білмегенсіп өтірік күліп қарсы алып шығарып салғанына жаным төзбейді. Бірде болмаса, бірде айтып салып, не болмаса, қол жұмсап қалуым мүмкін. Әйелім Мұрат пен Талғат пен араласпай кеттің ғой, не болды деп сұрап қояды. Жай, бір себеппен деп қолымды сілтей саламын. Осылайша студент жылдардан бірге жан аяспас дос болған жігіттерден ажырадым. Менікі дұрыс па, бұрыс па, білмеймін. Бәлкім түк білмегенсіп өтірік күліп жүре беру дұрыс бекен. Маған өз ойларыңызды айтыңыздаршы. Пікір бөліміне қалдырсаңыздар, мен әр қайсысын оқитын боламын.